Пандемия басталғалы бері босанған әйелден сәбейінің вирус жақтыру жағдайы әлі тіркелмеді, дейді мамандар. Ал коронавирус инфекциясын жұқтырған әйелдерді босандыру және ем тағайындау қалай жүргізіліп жатыр. Бұл мәселе төңірегінде онлайн емхана хабарында айтылды. Толығырақ тілші жеткізсін. Қазіргі сәтте стационарымызда 30-тан астам әйел адам, жүкті әйел адам стационар ем алуда. Оның ішінде екеуі бупесімен және новорожденмен қазір стационарлы ем алуда. Қап қазір сәтте бізге тағы бір жүкті әйел түсіп жатыр. 39-40 апталық оған тоже дайындалып жатырмыз босандыруға. Бізде алдыңғы аймен есептеген кезде 70 шақты жүкті әйел бізден стационарлы ем алды. Оның ішінде 20-сы босанды. Оның так 7-ші кесірі сечение арқылы босану болды. Кей жағдайда табиғи жолмен босануды жоспарлаған әйел вирус жұқтырғанына байланысты кесіртілік арқылы босануға мәжбүр, дейді мамандар. Статистикалық мәліметтер бойынша COVID-19 жағдайында табиғи жолмен 13 әйел босанған. Ал олардың босанғаннан кейінгі ем алу шарасы қалай жүргізіледі деген сауалымызға мамандар былай жауап берді. Біздер босанған әйелдерді бөлек палатаға саламыз, изолируемся. Босанбаған жүкті әйелдерден бөлек палатаға өзен жатқызамыз. Эфир барысында көрерменімізден ауданнан босануға келген әйелдерге перзентхана таңдау құқы беріле ме деген сауал түсті. Атырау облысы бойынша және қала бойынша емханалар екі перзентханаға бөлінген. Территориясы бойынша облыстық перинаталдық орталық пен қалалық перзентханаға, Жылой ауданы облыстық перинаталдық орталыққа қарайды. Бірақ егер күні жетіп толғағы басталып, COVID анализінің ПЦР-дің результаты қолында теріс мәнді болса, онда әйелдің қалауымен өзінің қалаған перзентханасына барып босануына болады. Қалалық перзентхана дәрігерлері қазіргі пандемия уақытында ай күні жақындаған жүкті әйелдерді қоғамдық жерлерге бармай, сақтық шараларын сақтауға шақырады. Сонымен қатар, дәрігерлер босанған және жүктілік кезеңіндегі күтім туралы да өз кеңестерін айтты. Жанат айтып өткендей, баланың жағдайы ол анасының жағдайына тікелей қатысты. Егер де ана көбінесе өзін ойламайды, бірақ баланы ойлау керек. Міндетті түрде акушер гинекологтың айтқанын орындауыңызды сұраймын. Өйткені ол деген енді бірінші орында сіздерді ойлайды, ананың денсаулығы баланың денсаулығын ойлап айтады. Жалпы жүкті әйелдерімізге, болашақ аналарымызға айтатыным, дәрігеріңіздің берген кеңесін тыңдап, берген дәрілерін ішіп, тапсыр деген анализдерін тапсырып, уақытында приемға келіп жүрсеңіздер, және де мынау планирование семей кабинет бар, сол кабинетке барып босануға дайындалу сабақтарынан өтіңіздер. Кеңес алу керек, иә. Егер де осы кеңестің бәрін сақтап, өзіңіздің денсаулығыңызға мұқият қарасаңыз, мынау здоровый образ жизни дейміз, ол салауатты өмір салтын ұстасаңыз, онда сізден дені сау ұрпақ дүниеге келеді. Юрий Сапарғалиевнің сөзіне толықтай келсемін. Тағы да айта кетсек, жүкті әйелдерге ең алдымен учаскелік дәрігеріне, акушер гинекологтарына уақытында қаралу керек, және де уақытында ПЦР тестін тапсыру керек, және де карантинные меры қолдану керек, әрдайым гигиена сақтау керек, және де общественный жерлерге көп бармау керек. Контакт болмау керек, егер де тума туыстарында COVID белгілері анықталған жағдайда, ПЦР тест положительный болған жағдайда, олардың үйлеріне бармау керек, және де күтіну керек. Болашақ аналар денсаулығына аса мән берген абзал, әсіресе қазіргідей вирусы шыққан шақта сақтық керек. Хабардың түйіні де осы болды.